Сәлем достар. Бүгінгі кинотайымда 2018 жылы жарық көрген Лукас фильмі. Лукас Бельгиядағы түнгі клубта күзетші болып жұмыс істейді. Әдетте ол жоғарыдан тәртіпті бақылап отырады да, кейде төбелескендерді ажырату немесе би алаңында артық ішіп қойған қызды алып шығу үшін төменге түседі. Лукас үйіне таң ата оралады. 8 жастағы қызы Сараға таңғы ас дайындап, кейін оны мектепке апарады. Ақша жетіспейді, оқу ақысына да, тіпті кеңсе тауарларына да әрең жетеді. Үйде ол үнемі спорттық формасын сақтайды, жертөледе боксты қапты тоқтаусыз соғады. Кезекті ауысым кезінде Лукас бір ер адамның даяшы қызға шабуыл жасағанын көреді. Күзетші оны есікке қарай алып шығады. Әлгі адам Лукасты қорқыта бастайды да, қайтадан шабуылдамақ болып, тепе-теңдігін жоғалтып, еденге құлап, басын қатты жарақаттайды. Әріптесі Лукастан уақытша үйіне қайтуын сұрайды. Таңертең Амар клубқа полиция келгенін айтып береді. Боюсь, тебя привлекут. И тебя уволили. Лукасқа жаңа жұмыс іздеуге тура келеді. Амар оған бір стрип-бардан орын ұсынып қояды. Біздің кейіпкер мекемеге ашылмай тұрып-ақ келіп жетеді. Алайда жертөледе әлдеқашан 5 бірдей мығым жігіт жиналып алған екен. Бұл жұмыс орны үшін олар төбелесу арқылы бәсекеге түсуі керек. Кім бәрін жеңсе, сол қызметке қабылданады. Басқа жауынгерлер Лукастың оңай шағылатын жаңғақ емес екенін түсініп, оған 2-2-ден жабыла бастайды. Бір сәтте Лукасты есінен тандырып құлатады. Ол еденде жатып, қара нәсілді ірі амбалдың қалғандарын аяусыз ұрып жатқанын көреді. Күшін жиып, Лукас қайта орнынан тұрады. Алып денелі қарсылас жертөледе зейнеткерді қуалап жүріп әбден шаршайды. Сол сәтті пайдаланған Лукас оның денесіне аяусыз тепкілей бастайды. Ал қарсыласы жерге құлаған кезде тұншықтыру әдісін қолданады. Ақыры амбал да есінен танып қалады. Аяғында аяқта жалғыз Лукас қалады. Жаңадан келген жігіт өз шеберлігін дәлелдеп, жұмысқа қабылданады. Ал Сара болса, әкесінің тағдыры үшін қатты алаңдап жүр. Кто это тебя так? Один парень на работе. Это он тебя локтем? Дегенмен көгеріп соғылған Лукас ақыры қызының мектебіне ақшасын төлей алды. Бірақ шыға берісте оны полиция күтіп тұрды. Лукасты бөлімшеге алып келеді. Тергеуші Максим оған оның Еуроодақтағы шенеуніктің ұлын соққыға жыққанын айтады. Лукас оны мүлде ұрмағанын алға тартады. Алайда сол жігіттің кейін қайтыс болғаны белгілі болады. Максим Лукасты бұлбылықтан құтқарып қалуға уәде береді. Бірақ оның орнына бір қызмет керек. Лукас жұмысқа тұрған стрип-бар Ян Диккерске тиесілі екен. Ал Ян жалған ақша жасаумен айналысады. Лукас сол Янды аңдып, мәлімет беріп отыруы тиіс. Әйтпесе өмірінің соңына дейін түрмеде шірейді. Алғашқы ауысымында Лукас бір қызға көзі түседі. Ол кеш бойы ішімдік ішіп, Янды күтіп отырған еді. Күзетшіге блондинканы қонақ үйге апарып, оған ештеңе болмауын қадағалау тапсырылды. Қонақ үйдің фойесінде қыз аяқ киімін шешіп тастап, күзетшіге ақыры тыныш қалдыруын талап етеді. Жұмыстан кейін Лукасты Янның көлігіне отыруға мәжбүрлейді. Клубтың басқарушысы бірден оның тамағына пышақ тақады. Оларға Лукастың кім екені қатты қызық. Ал Вышибаланың телефонында бар жоғы бір ғана нөмір сақталған. Алло? Папа, это ты? Вышибала бұрын оңтүстік Африкада жеке күзетші болып жұмыс істегенін мойындайды. Бірақ әйелі қаза тапқан соң ол Бельгияға қайта оралған. Ян Лукасты қасына ертіп жүруді ұйғарады, жаңа ортаға үйренсін деген оймен. Ол делдалмен кездесіп, голландиялықтардың онымен енді жұмыс істегісі келмейтінін біледі. Ян күзетшіге сенуге болады деп шешіп, барлық мәселелерін оның көзінше талқылайды. Ал Лукас артық ойға беріліп кетпес үшін, әңгімені оның қызына бұрып, ескерту жасап қояды. Оставь машину себе. Она мне не нужна. Бери, говорят тебе. Это подарок. Сара Лукастың өміріндегі жалғыз жақын адамы. Ал бандиттер оның қайда тұратынын біліп, енді аңдып жүр. Лукас полицейге делдал туралы айтып береді, бірақ ол одан да көп мәлімет талап етеді. Сол сары шашты қыздың аты Лиза, ол да жалған ақша жасаумен айналысқан. Дәл сол сәтте Ян қоңырау шалып, Лизаны қонақ үйден алып кетуді бұйырады. Здравствуйте. Как тебя зовут? Сара. Ты очень красивая, Сара. И выглядишь гораздо приветливее папы. Лиза бір қойманың жанында тоқтауды бұйырып, көліктен түсіп кетеді. Енді Лукастың басқа мекенжайға баруына тура келеді. Тағы да қызы артқы орындықта. Оған баласын үйіне апаруға мүлде мүмкіндік бермей қойды. Фермада жаңадан келгенді Ян күтіп тұр екен. Лукас ғимаратқа кіріп, Герттен бір сөмкені алып шығуы керек болған. Бірақ сол сәтте қызының айқайлаған даусын естиді. Ян Сароны ұрлап, белгісіз жаққа алып кеткен. Герт Лукастың бетіне тапанша кезейді, алайда Лукас оны оңая қарусыздандырады. Скажи ему, чтобы сейчас же вернул дочь. Стреляй! Только дочь больше не увидишь. Лукасқа аса қауіпті іске баруға тура келеді. Ол Гертпен бірге керемет крек дайындайтын аспазды ұрлап, оны голландтарға тапсыруы керек.
Тек сонда ғана олар Янмен серіктес болуға келіседі. Герт ғимаратқа баса көктеп кіріп, бәрін атып тастауды жоспарлаған еді. Бірақ Лукастың одан да жақсы ойы бар. Ол Гертке көлікте қалуды бұйырып, өз үйге жертөле арқылы жасырын кіреді. Байлаулы тұрған ит те оны қорқытпайды. Лукас көзге түспеуге тырысып, бөлмеден бөлмеге абайлап өтеді. Ақыры ол зертхананы табады. Тапаншаны аспазға бағыттап, оның серігін иесінен тандырады. Кепілдікті алдына салып, шығуға бет алады. Бандиттер бұл жағдайдан сескенбей, бейберекет оқ жаудыра бастайды. Аспаз қашпақ болады, бірақ Лукас оны қабырғаға соғып тоқтатады. Басты кейіпкер ешкімді өлтіргісі келмегендіктен, мылтық ұстаған еркекке қашып кетуге мүмкіндік береді. Лукас тұтқынды көлікке отырғызады да бірден Гертке тапанша кезейді. Ол қызын қайда жасырып қойғанын талап етеді. Сөйтсе, Сара қонақ үйде әлгі сары шашты қыздың бақылауында екен. Тіпті қыздың өзі де ұрланғанын сезбей жүрген сияқты. Лукас тапсырманы орындады, сондықтан оған қызын қайда жасырып қойғандарын айтты. Где она? С ней все хорошо. Пап, смотри, что мы с Лизой нарисовали. Собирайся, мы уходим. Лукас Максимнің қоңырауларына жауап беруді доғарды, сондықтан Тазбас оны үйінен өзі келіп тапты. Вышибала енді ынтымақтастықтан бас тартады, себебі бандиттер оның қызын қорқытып отыр. Алайда Максим Лукас оңтүстік Африкада не істегенін біліп қойып, егер ол клубқа қайта оралмаса, жергілікті билікке тапсыратынын айтып қорқытты. Ян кешегі жағдай үшін кешірім сұрады, өйткені Лукас тапсырманы мінсіз орындаған еді. Не смей больше трогать мою дочь. Обещаю. Бандит Лукасқа бір бума еуро берді, ал ол әрі қарай жұмыс істеуге келісті. Ертең олар ұрланған жігітті айырбастайды. Ян бұл тапсырманы да Лукасқа сеніп тапсырды. Көлікте Лукас пен Герттен бөлек Лиза да отырды. Ол жалған ақша қағазының сапасын тексеруі керек еді. Рұқсат берілген соң Лукас кепілдікті жүк салғыштан шығарды. Аспаз қазір бәрін атып тастайды деп ойлап, екі бандиттің қасына алып келгенде ақ қаша жөнелді. Ал Лукас оларды аяусыз соққыға жықты. Үшеуі де автотұрақтан қашуға мәжбүр болды. Голландиялықтар арттарынан оқ жаудырды. Герт тапаншамен жауап қайтарады. Лукас қуғыннан сытылып шықты. Ол екі көліктің арасына тығылып, кейін голландиялықтарды қағып өтті. Бірақ бұл да жеткіліксіз болды. Атыспен қуғын жалғаса берді. Ақыры бандиттер жол апатына ұшырады. Лукас көліктен тапаншамен шықты, бірақ қуғыншыларды өлтірмеді. Барлығы ойдағыдай болмады. Лиза өз-өзіне келе алмай қалды, ал Герт атыстан тірі шықпады. Ең бастысы, Ян су таңбасы бар арнайы қағазды қолға түсірді, енді ол жалған валютаны көптеп басып шығара алады. Лукас болған жайттың бәрін бірден Максимге хабарлады. Демек, жалған ақша жасаушылар жаңа ірі партия дайындап жатыр. Енді жасырын типографияның қайда екенін анықтау керек. Қызын қорғау үшін Лукас оны бұрынғы серіктесі Амарға қалдырды. Алпауыт жігіт оған көмектесуге дайын екенін айтты. Можешь на меня рассчитывать, брат. Я должен сделать это сам. Лукас өз қызын соңғы рет көріп тұрғанда қарап, Янға қарай бет алды. Олар жақын арада ақша басуды бастайды. Лукасқа берілген тапсырма Лизаны қадағалау, себебі ол соңғы атыстан әлі есін жия алмады. Как думаешь, мы могли чем-то помочь Герту? Нет. Когда ведешь такую жизнь, это всегда плохо кончается. Лиза бұл істі қоймаса, оны да осы тағдыр күтіп тұр. Лукас өзінің әйелін оңтүстік Африкада өлтіргендерін айтты. Ол өлтірушілерді тауып, оларға қатал жазасын берді. Лукас қызды банкнот сақталған қоймаға жеткізді. Сол күні Лизаны қамады. Полиция қойма туралы ақпарат алды, бірақ онда ештеңе таппады. Говорю тебе, там ничего не было. Ян теперь смоется. Дегенмен Янға үлкен партияны тез арада басып шығару қажет. Оған жақындауға Лиза көмектеседі, сондықтан оны босататын болады. Лиза охранникке осы ұрыға шабуыл жасады. Тебя отпустят, чтобы напечатать деньги. И ты доверяешь этим ублюдкам? У меня нет выбора. Осы қатысты кісі өзінің отбасына қолдау ретінде оған құрбан болды. Бірақ Лиза шынымен де Герт секілді аяқтағысы келеме. Біз міндетті түрде аман қаламыз деп Лукас қызды жұбатады. Ян охранникті оның үйінде күтіп отырды. У нас большая проблема. Насколько? Размером с полицейскую облаву. Полиция тым жақын келді, бірақ ақшаны басып шығару керек болды. Ян қайтадан делдалға келіп, оны мойнынан ұстап алды. Бос ойлады, бұл ер адам оны сатты, сондықтан оны азаптай бастады. Может, тебя девчонка сдала? Нет, она знала, что мы перепрятали товар. Делдал Лукасты кінәламақ болды, десек те, Ян оны дереу өлтірді. Вышибала оған сонша қасырет әкелді, ол сатқын бола алмайтын еді.
Лукас қызына қоңырау шалып, ұзақ уақыт кетуге тура келетінін жалған айтты. Шындығында ол соңғы рет өмірін қатерге тігуі керек болды. Осылайша Лукас басып шығару үйіне жетті. Сол жерде Лиза жұмыс істеп жатты, оны дәлелдердің болмауына байланысты босатқан сияқты болды. Қажетті көлемдегі партия басылып шыққаннан кейін Лукас көшеге шықты. Сол сәтте полиция келді. Лукас ештеңе болмағандай қайта оралып, ақшасы салынған сөмкені багажникке салды. Купишь дочке игрушку. Полиция! Не двигаться! Ян полицияның қаруын тек өзіне бағыттағанын көрді де, осы уақыт бойы сатқынның дәл Лукастың болғанын бірден түсінді. Ол вышибалоға оқ атты, сосын ол бағынғандай тізерлеп тұрды. Күтпеген жерден Максим салқын қандылықпен бандитті өлтірді. Содан кейін ол Лизаның жанына келіп, оған бірнеше оқ атты. Давайте, парни, пакуйте и уходим. Класс! Мы богаты! Парақор полиция қызметкерлері өздерін өмір бойына қамтамасыз еткен сияқты. Соңында складтан Максим шығып кетті. Ол Лукасты өлтірмек болды, бірақ Лукастың аяғына күшпен соққы жасалды. Жерде тапанша үшін күрес басталды. Максим көмекке өз адамларын шақырды, бірақ Лукастың өзі оған жетіп үлгерді. Лукас осы зұлымды адамды соққыға жығып өлтірді де, қайтадан өліп қалғандай әрекет етті. Максимнің серіктері келгенде, ол оларды да атып өлтірді. Соңғысы жүргізуші, қашпақ болды, бірақ дәл атып соққан Лукас оны да өлтірді. Лукас қайтадан складқа оралып, Лизаны қарады. Шындығында ол оны қақпаққа отырғызып, өлімге душар еткен. Лукас күш-қуатпен рөлге отырып, қан көп жоғалтқан. Ол отбасының суретіне қарап, соңғы рет қызына қоңырау шалды. Алло? Папа? Да. Ты уже едешь за мной? Да. Папа? Достар, шолуымыз ұнаған болса, лайк басып арнаға тіркеліп қойыңыздар. Арнамыздағы шолулардың толық нұсқасын Telegram каналымыздан көре аласыздар. Келесі кинотайымда кездескенше сау болайық.